осы орыстарда да айтам да. Бір дұрыс машина жасауды бір үйренемей ақ қойды ғой. Баяғыда осы жигулилерді бар ғой, итальянның машиналарын ұрлап жасаған ғой негізі. Содан артық іштеңе жасай алмайды. Не мынау? Өй, иномаркіңнен гөрі осы жигули жақсы. Запчасы арзан. Жасалуы оңай. Объем аз. Қайдам. Путинді айтам да осы. Мақтанғанды бәле дейді. Үйтті батырымыз, біздің қаруымыз, нандай қаруымыз. Мынадың жигулиден басқа машина ойлап таппайды. Негіз Путиннің бас жетпеген жері бар емес пе ше? Болды, мына бәрін ауыстырып қайтсақ қойдым. Мына бір екі болық артық. Просто өзің реал мемлекеттің шамасын білмей тұрды ғой. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Қалай артық? Мынадан шықты ма? Иә, енді осыдан шыққаннан кейін артық болып шықты да енді. Менен шыққан жоқ қой, машинадан шықты ғой. Мынадан шықты, қалай артық болады? Значит, істей алмағансың сен. Айттым ғой, қайратқа барайықшы деп. Істей алмайтын ба? Қалай артық шығады мұны? Артық болса артық шығар. Сенбесең өзің қарап шығы. Артық болған екен артық деп айтып отырып қой, мырзеке не болды сонша? Заводқа бірақ деген сондай болады. Біздің жігіттер мықты ғой, көрдің ба? Біліп тұр ғой. Осылардың қатесін тауып тұр ғой. Мына жерін жіппен байлап қойды, мына жерін. Кейін сыммен тартып байлап қою керек енді. Болмас зың ба? Болды зың. Жүре беруге бола ма? Баса бер бауырым, баса бер. Жарайды, онда мен бар. Бір екі айналып тиін істеп қайтайын. Айтпашы. Не, шашыңыз беріп тұрсаңшы жүзеге. Шашық ішінде ұстақ. Ой, мына жер тұрады сары такси деген. Жоқ, өзім жаңадан ағам оны. Анау үйде сарайда ескі шатыр свет жанбайтын. Сол аламын десең, ала берсін. Жаңасы тиіспе. Ой, сізде бір жылап. Ай, соны шашкі дей ма? Білмеймін, шашкі деп тұр ғой. Біз оны таксидің төбесіне жанып тұрған такси деген жазу деп Көке деймін да, көңілдеріңізге келмесін айтайын енді. Мына ауылдың таксистері бар ғой ше. Вообще дұрыс істемейді ғой. Неге? Ой, барлығы бір питаққа жиналып алып, әңнен соқ. Не болмаса машина ішінде жатып ұйықтайды. Сол бола ма? Дұрыс емес қой, болмайды ғой. Өте дұрыс. Естідіңдер ме? Болмайды ғой. Не істеу керек сонда? Ой, шығу керек қой, былай былай зерттеу керек, мониторинг жасау керек. Адам қай жерде көп жүреді? Керек жерден керек уақытта табылуы керек қой. Сол. Таксист болғаннан кейін сөйту керек. Жарайды анда, мен кеттім. Жарайды, жарайды. Түс баре, сен менің айдағаныма шыдай алмайсың, қорқып қаласың қазір. Кеттім мен. Ой, Азамат, ой, не деген термин? Бірақ ауыз сөзбен шашкі дей салды. Біз оны сегіз сөзбен айтып жүрміз ғой. Түбі мынау бар ғой, сендерді жұмыссыз қалдырды, көресің. Мырзеке, балдызың қалаға бизнес ашам деп келіп еді. Таксовать етіп кетті. Уақыт жоқ. Ой, күлме. Ресаған машинасын алды ғой. Енді таксовать етіп, ақша жинап алады да, бизнес ашам деп отыр ғой. Ашады, ашады, көрдің ғой түбі. Ашады, ашады. Бопты көрейін, ашсын, ашсын. Мырзеке анан барып, көрмедік па барып? Бопты. Жақсы онда, Есенаға. Айта, сен содан үйрен жата бергенше. Болды, сол ашының үйін көреміз. Ата, ашығаға машина не үшін бері жердіңіз? Кешке дейін келеді. Қонаққа баратын ек қой, қалай барамыз? Такси бар ғой, таксимен барып қайтамыз ғой. Таксимен? Машинамызды бұзып қойса не істейсіз? Бұзбайды, бұзбайды. Ол көрші. Көршіге көмектесуіміз керек. Көршінің хақысы тәңірдің ақысы деген. Сен оны кейін түсін. Ақма? Мына ауылдың адамдары бәрі қайда кеткені? Қырылып қалған бір жеріне? Көке, такси керек жоқ па? Жарайды. Ай, айтпақшы Мырзахан. Оп. Өткендегі 100 мыңның егесін таптың ба? Соны таппадық қой, Не? Шақшадай бас, шарадай болып кетті, іздей. Неге? Былай қарап тұрсаң, мұқтаж адам көп сияқты да негізінде. Ал іздеп тұрсаң, бұл мұқтаж адамдарының қайсысы мұқтаж, қайсысы мұқтаж емес білмей қалады екенсің. Әңгімесінің бәрі бірдей. Ал онысы көбісінің өз мұқтаждыққа өздері кінәлі сияқты ма? Соны таппай жатырмыз, қалай қыламыз оны? Ай, сен былай істесе,
кімге де деген конкурс ұйымдастырса. Жоқ, Есен аға, кедей сыны деген ба, кедей сұлтаны деген ба ұйымдастыру керек қой. Болмаса кедейлер көңілді клубы деп. Құрсын, құдай сақтасын, астағфиралла. Ай, осы айтпақ жанау. Әкіметте тұрмысы нашар адамдардың тізімі бар деп едім ғой. Көрмедің бе соны? Ой, көрдім оны. Сіз айтқан жердің бәріне бардым, тізімін алдым. Ерінбей үйді мен аралап шықтым. Ой, сөйтсем, өңкей аяқ қолы сау. Апталдай еркектер, жұмыссызбыз деп тіркеліп алғандағы балашағаның санын көбейтіп, пособие алып, жатыр қоя жарықтықтары. Ой, ой. Ей, ұрыстым, ей, ұялмайсыңдар ма, жұмыс істемейсіңдер ма десем, ой, қаз, жұмыстың айлық аз, пособиеден айырылып қаламыз деп отыр. Жанымда алдыңыз ба? Саламатсыз ба? Шанхайға барасыз ба? Барамыз, келіңіз, отырыңыз. Жолды айтып отырсаңыз болды. Жақсы, айтайын. Рахмет. Осы көше бойымен жүреміз, үш көшеден кет солға. Болды, болды. Мынау мектеп болды ғой? Иә, орта мектеп. Дұрыс. Өзіңіз қай сыныпта оқитын болдыңыз? Есімім Айгерім. Жоқ, қай сыныпта оқисыз деймін. Сағат қанша болды демегеніңізге шүкір. Жоқ, құдайға шүкір, сағат бар ғой. Осы жерден тоқтаңызшы. Жай ма? Тоқтаңызшы. Мына жерден ба? Мен оқушымет, мен менің жанына тұрады. Самат? Самат, сәлеметсің ба? Сәлемет сізге, апай. Енемен бірге жетіп ал. Жоқ, қоя беріңіз, өзім барам. Мен де үйге бара жатырмын ғой, кел отыра ғой, менімен бірге жетіп аласың. Жарайды. Кел отыр. Қат жақсы. Ай, бәрекелді. Сабақтан келе жатсың ба? Иә, апай. Жақсысың. Менің оқушым, әрі апаймен көрші тұрады өзі. Айтпақшы, есімім Қаршыға болады. Мен есімім Самат болады. Жоқ, мен саған айтып жатқан жоқпын. Әпкеңе айтып жатырмын. Жалқауыз ғой, не? Жалқауымыз ғой. Иә. Е, одан мен болмайды дедім мен. Одан қаз ажырасқандар тола екен. Е, күнін көре алмайсың ба, ажырасып па дедім. Е, ажырастың ба, алаған жаймай ешкімге. Төө, Мырзеке, оларда жетіскеннен ажырасады дейсің ба? Осы кім ажырасқысы келіп ажырасады дейсің? Сен де қызықсың, айта салады екенсің. Қой. Е, оның үстіне бар ғой, оларды өйтіп өбіктеп, еркелетіп, алақанға салып аялай берсең, олар сондайлар көбейіп кетеді қайта. Оларға айтып, ұрсып кету керек. Иә. Ой, ажырастан көмектесе береді екен деп ойлап қалады олар. Иә, ол да бар, иә. Ай, анау айтпақшы, анау Тұрар бар емес пе, Тұрар? Қайсы баяғы тракторист Тұрарды айтып отырсыз ба? Е, сол. Сол қатты ауырып жатыр дейді ғой. Ха, иә. Бауырына операция жасатады дей ма? Соған көмектессе онда? Білмеймін енді. Ол ауырса, Тұрар өзі кінәлі. Уақытысында трактор айдап жүрген кезде, түкірігі жерге тимей жүрген кезінде не істеді ол? Е, 100 грамм араққа жер жатып, шөп тасыған жоқ па сол? Ақша берсең бармай, арақ бергендерге барған жоқ па сол? Сол тракторист Тұрар десе бар ғой, анау бір мас адам көз алдым елестейді. Иә. Қатты шықты ғой көкем, жатып шықты ғой бір ақша. Е, қой қой, болды қойыңдар. Өткенді қозғап қайтесіңдер. Ол бешара ауырып жатыр, жаны қиналып жатыр. Не аласыңдар сөз қылып? Жоқ, енді құдай шипасын берсін деді әрине. Ғайбат болып кетпесін, бірақ шындықты айтып жатырмыз да. Оның үстіне бере салайын десең, сол Тұрар бірақ лайық емес сияқты сол ақшаға. Құжаты дұрыс емес десе. Иә. Сұрақтылары тура келмейді. Әй, өткенде мен саған айттым ғой. Е, сол ақшаны уақытша маған қарызға бере тұрсай, кейін қайтарамын дедім ғой. Ой, қоймайды екенсіз көке. Ой, бұл әкемнің аманаты ғой бұл. Аманатқа қылдай қиянат қылма демей ма? Иә. Әй, кім қиянат жасайын деп жатыр? Әй, сен адамыңды асықпай іздей берсең, адамыңды тапқан күні ақшаңды да қайтарып беремін осыған. Жоқ, мен асығып іздеймін. Мен бүгін іздеп, мен бүгін тауып беремін. Бір адамға бүгін бермесем болмайды. Кімге табасың, кімді табасың? Қайыршыны табамын да қайыршыға беремін. Әй, бұл ауылда менен өткен қайыршы жоқ шығар. Әй, кредиттің уақыты келсе өздерің көріпсің, зыр іздеп, қайыр тілеймін де жүремін ғой, көшеде жүгіріп жүр. Маған бересің да. Қой, қой. Сен қойшы.
Саған біреу кредит ал деді ма? Алдың ба? Төйле енді. Бұл қайырсымын деп, бұл мәңгілікке сұрап тұр ғой. Қарызға сұрап тұрған жоқ мен құсап. Жа, болмайды. Бұны ертерек мойнынан түсіріп құтылуым керек. Бұл ауылдың таксисіне ұқсамайсыз. Солай ма? А, дұрыс байқаңыз. Менеңіз вообще таксис емеспін. Сырттан келген кәсіпкермін ғой. Бизнесінің шет жағасын осы ауылға да әкелсем ба деп, сол зерттеп қарап жүрген бетім ғой. Қай жерден бұрыламыз? Қазір жүре беріңіз. Екі көшеден кейін соңға бұрыламыз. А, жарайды. Мынау жай көршімнің көлігі. Бір жағынан антиквариат. Үнемі шетелдің көлігін міне бергенше бір уақыт ретроспективаға да беріліп, осыларды айдап тұрған дұрыс қой. Қазір ескі заттардың барлығы қайтадан мода болып жатыр ғой. Тіпті қайтып айналып келеміз осыларға. Көресіз. Бизнесмен дедіңіз. Сонда немен айналысасыз? Немен айналысқанда әртүрлі стартаптармен жұмыс жасап жатырмын. Жақсы екен. Жұмысыңыз табысты болсын. Рахмет. Так, міне, біз жақындадық. Міне, ана жерге тоқтай берсеңіз болады. Ана жерге ме? Иә. Самат, міне келдік. Үйіңе бара ғой. Үй тапсырмасын орында. Жарайды апай. Тексерем. Жақсы апай. Ей, сабаққа кешікті. Жақсы, сау бол. Жақсы. Рахмет, сау болыңыздар. Ой, сіз не істеп жатырсыз? Ой, қойыңыз қарындас. Жоқ, керек жоқ. Мен ақша алмаймын. Мен сізге жаңа ғана айттым ғой, мен нарықты зерттеп жүрген адаммын. Мен таксист емеспін. Ұят болады ғой. Керек жоқ ақшаңыз. Жарайды, рахмет. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Кешіресіз. Мен сізге бір өтініш айтсам болады ма? Әрине, қолдан келіп тұрса қуана-қуана көмектесеміз ғой. Сіз бейсенбі күні ауылда боласыз ба? Иә, біраз мына бизнесім бір жақты болғанша кетпеймін шығып осында. Жақсы екен. Бейсенбі күні ашық сабақ өтсем деп жоспарлап жатырмын. Бизнес тақырыбында сіздің де кәсібіңіз сол екен. Бейсенбі күні келіп маған кішкене көмектесіп жібере аласыз ба? Балаларға лекция айтып, сұрақтарына жауап беріп дегенсің. Иә, өтініш сізден. Бұл мен үшін өте маңызды. Жарайды, бір өтініп қалған екенсіз енді. Өте қуаныштымын, рахмет сізге. Маған визиткаңызды бересіз ба? Өкінішке орай визиткам үйде қалып кетті. Сіз өзіңіз нөміріңізді жазып бере қойыңыз, мен өзім хабарласа алайын. Жақсы. Келіскеніңізге үлкен рахмет. Жоқ, оқасы жоқ. Біз сізді бағалармен күтеміз. Сіздей сұлу қыздарға енді қалай өтініш қабыл алмайсың? Мекеңіз, мұнда менің номерім. Рахмет, сау болыңыз. Жарайды. Қырсық. Сізге көмек керек емес па? Жоқ, кішкене демалып алайын деп отырым. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Ана бала қайда жыра кешігіп? Ой, жаным, келдің ба? Бол тез-тез шеш. Көлегін шеш. Екеуіңнің екі уақытта оқығандарың қандай жақсы болды. Құдай қаласа, аз қалды балапандарым. Кішкене шыдаңдар. Келесі жылы екеуіңе бөлек-бөлек киім әперем. Қане, тимеңдер, тимеңдер. Тимеңді өле ғой. Кел, костюміңді кей. Бұл сабақтан кешігесің. Сал-сал көлігіңді, түймесін сал. Әкел, сумкаңда кел. Бұл аяқ киіміңді кей, тез. Кел. Тез, жүгір. Сен бер кел, киіміңді ауыстыр. Енді басқа-басқа осы жерде бір мұқтаж адам бар шығар енді, мырзеке. Мына жақтарда ма отыратын еді ғой бір? Болушы еді ғой, иә, қарау керек қой. О, отыр, отыр. О, тасай салайын ба барып? Ей, тасай саған несі, айтып түсіндіріп берсе ше. Иә, айтпашы. Оның кейін ана қай екен айтшы, Қайрат Нұртастың ба, Төреғалидің ба өлеңдерін айтсыншы. Бірақ қазір олар да хит емес, бірақ ше. Хит емес.
Айтсын сразу Димаш Құдайбергеновтің өлеңдерін айтсын да көбірек ақша табады наоборот ше. Айтшы Қайекеңе бар өзің түсіндіріп айтшы бар. Қайеке? Қайеке деймін, атын білесің бе не? Жоқ, қайыршы ғой, не еркелетіп Қайеке деп атырмын ба енді. Бомыз жезе бомеке дейсің ба? Ұят қой, түсін, бастыр, бастыр. Қайеке, ассалаумалейкум. Жағдайыңыз жақсы ма, амансыз ба? Мынау сізге, мына айналада сізден артық мұқтаж адам жоқ сияқты. Мынау қабыл алыңыз. Иә. Рахмет, тұр. Сен әшірлеп жатыр ма? Айфон ағасың ба не? Жоқ, мен айфон жоқ қой сен. Менде простой телефон ғой. Иә. Ей, мен жұмыста кім ғой қазір, немнеге мазалай бересіңдер? А? Ей, машинаның келді гаражының пультінің жанында тұр, орында өзінің. Мен енді артық білесіңдер ғой. Жұмыста мен мазалай бердім, кешке кеш барамын. Жақсы, давай. Мына қайыршың менен бай ғой, айфоны бар ғой менің. Машинасы бар ғой. Ой, машинасы ғой, машинасының пульті бар ғой мынаның, біздің машинаның кілті де жоқ қой. Гаражын айтсай, гаражын. Ақшаны алай, ақшаны ал, мырзеке, ақшаны ал. Ой, берген екен ұят шығады, қайтып аласың енді. Өзім ағалам. Ой, бауырым. Ей, отыр е болды. Отыр е, бізден бай екенсің ғой. Өздерің аласыңдар ма? Сен бізден жағдайың жақсы екен. Ей, маған ақ бере салыңдаршы осыны. Көше сенде е. Одан кейін Қайеке дейсің ба, Бомеке дейсің ба, өзің білесің е. Бұл жерде менен мұқтаж адам жоқ дейме. Сен менен байсың е. Түсіндің ба е. Ей, мынау жағдай страшный ғой е. Соны айтып тұрмын ғой е. Сендер де звондамайтын ғой. Гараж менде жоқ, бұрда гараж жоқ. Ей, машинаның пульті бар. Үйде кілті жоқ қой машинамызда. Е, мынау ұрза бол. Е, ана жақтан көреміз. Ойымда танысым. Е, базарды болмайды е. Бұлар осында алайық. Маған негізінен Қытайдың бара жатқан жолы ұнамайды көбі. Вообще дұрыс деп жатқан жоқ қой олар. Қалай ойланатындарын түсінбеймін ше. Мына жерден бұрылу керек еді ғой. Жарайды қазір ана көшетін айналасын аламыз. Уайымдамаңыз мына жетсем. Асығыс едім бе кішкене е. Қытай деймін да анандай күшпен баяғыда дамып кету керек еді ғой. Дұрыс жол таңдамады да олар. Экономиканы мүлдем қақпайды ғой. Экономика мүлдем қақпайды. Ей, мен болғанда бар ғой ше, ол Қытайдың орнында болсам мен баяғыда дамып кетер едім бар ғой. Дұрыс па көке мен айтып жатқаным? Қытайдікі? Бауырым, мына жолың ол жаққа мүлдем бармайды ғой. А? Кер айнала саламын деп. Деп қойшы, осы жерден жаяу бара саламын мен. Жоқ, қазір көке, қазір қоя тұрыңызшы, айнала саламын ба кер? Мә, ертеңге. Жоқ, Қытайдың жолын емес, өзіңнің ауылыңның жолын дұрыстап жаттамасай. Жоқ, қазір оталдырып алайын, барамыз ғой, көке. Көк. Көке. Көке, қоя тұрыңызшы, бір минут. Көке. Не ғой? Машина итеріп жібересіз ба, оталмай. Көке, сен асығыспын деп айттым ғой саған мен. Көке. Көке. Сол 100 000 теңгенше маған ақ бере салыңдаршы, мына машина бар ғой, май жабады. Бұл май жеген сайын үйдегі қатын миды жабады. Бұл жердегі ең мұқтаж адам менмін, түсінсеңдер бар ғой. Е, Мәкебай, келіншегің мен көлігің мінез көрсетсе не істеу керектігін білесің ба? Не істеу керек? Намазыңды дұрыстап оқу керек. Ол екеуі бір біріне қандай қатысы бар? Тікелей қатысы бар, мен саған айтайын. Айтшы, естідің ба? Сәбит дұрыс айтып отыр. Сен қайта жылай бермей, бізге 100 000 теңге қосып жұртқа көмектесуің керек сен. Қой, адам өзі жағдай нашар деп тұрса сен не айтып тұрсың өзі? Өзі адамның жағдайына машинесінен ақ көріп тұрған шығар қандай екен. Құдайдан қорықсай сен е. Шүкір демейсің ба Құдайға? Сен қайта бұндай машинаң бар. Машинасы жоқтар тұр жоқ, күліп ойнап бақытты солар. Машинаны қой берші, аяқ киімі жоқтар бар ғой, білесің ба? Әне, көрдің ба е? Сол аяқ киімді киюге зар болып жүргендер бар. Аяғы жоқтар бар бұл өмірде, білесің ба? Е, аяғы жоқ демекші айтпақшыдай. Сондай адам бар ма біздің ауылда? Қайта сондайларға берген сауап мол болады дейді. Біздің ауылда аяғы жоқ адам жоқ қой, бәрінің аяғы бар. Екеуі түгіл үш аяқтан бар ғой біздің ауылда. Бүкіл ауылдың аяғын тексеріп көріп пе едің? Аяқ деген бүйрек емес қой, көрінеді ғой. Мүмкін емес, болу керек ондай ауыл. Бар болу керек, ойланшы. Жоқ деп тұрмын, білемін ғой мен. Бар, бар аяқ жоқ адам. Бір аяғы болмау керек па, әлде екеуі де болмау керек па? Мейлі. Бір аяғы жоқ болса ше, онда 50 000 берейік та, 50 000-ды маған бересіңдер ше, тым болмаса қарызға беріңдер ше. Е, сен несің дұрыс па е? Бұл саған конкурс па не? Бір аяғы, екі аяғыны бөліп беретін. Бұл қайырымдылыққа садақа қой, берейік бірдей бәріне. Бар ба, айтшы.
жоқ деймін, ондай адам біздің ауылда. Яғым жоқ. Мүмкін емес. Бар. Бар. Көшенің бас жағында көк дарбазада тұратын бір кісінің аяғы жоқ, мен білем. Қайсана өкірештің үй жағында бір кісі бар сияқты еді ғой. Бар, айттым ғой. Жоқ десем неғып сенбейсіңдер? Сенбесең жүр кеттік, барып тексеріп көрейік. Көре салайықшы. Жүр сен барамыз. Жүр. Жүр. Артын отжесімай мен бар ғой, жігіттер білмейсіңдер. Ондай кісілерге берсең бар ғой, еселеп Аллах тағала берем деген. Осы үйде точно мен көргем. Бұндай адам жоқ деймін бұл ауылда. Осы үйде мен көргем деймін. Маған сенші, мен саған айтып отырмын ғой. Тұра тұрсайшы. Ақылдасып алайық та, не деп айтамыз ғой? Ыңғайсыз емес бұл ғой. Ешнәрсе айтпа, ақшаны бер де түсіндір бұл. Иә. Мынау айтқандай, ақшасын беріп жатқанда аяғы болып тұрса не істейміз? Енді жылан емес, адам ғой. Аяғы бар жоқ көрінетін жер. Иә, ол да бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Кім керек еді? Жоқ, қателесіп қаптық. Мен. Кешім сұраймын. Неменеге жапа салдың? Сұрамайсың ба? Не деп сұрайсың? Көріп тұр ғой ұстап. Айттым ғой, біздің ауылда ондай адам жоқ деп. Жаңағы ақшаны маған бересің де одан жай. Болмайтын нәрсені айта бермеші сен де. Қай жақтан білесің? Ағасы ма, інісі ма шығар? Қай жақтан білесің? Мен көрген бұл үйден аяғы адам көрген мен. Точно ма? Точно көрген мен бұл үйден. Дұрыстап тоқылды, сұрай өзі. Не ғой? Көке үйде сізден басқа үлкен ешкім жоқ па? Жоқ, ең үлкені мен, менің басқа ешкім жоқ. Ініңіз ба, кішкене нелеріңіз жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. Жарайды. Жақсы көке, жақсы. Мына шаң болған просто мына жерін сау. Жарайды. Мен түсіндім, мен түсіндім. Мына көкемнің аяғында протез. Сәбит, протез деген аяқта емес, ауызда болмай ма? Тіс протез, тіс протез. Аяқта да болады, аяқта да болады, түсінесің ба? Байқамайсың ба, бағана тұрған кезде көкем бүйтіп бір түрлі бүйтіп теңселіп қой. Точно протез, мен айтып отырмын, дұрыстап сұрай ғой. Ұят емес пе? Не деп сұрайсың енді аяғына? Енді өздерің ғой. Жоқ, оны өзің сұрамау керек бұны. Көршілерінен ба сұрау керек екен. Вот мен Жәмил әпшені танимын, жүріңдер дедім. Жәмил әпшені бар. Ыңғайсыз ғой, не деп сұрайсың? Есік ашпайын алайындар. Біз ғой, біз ғой. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар, міне сізсіздер, міне сіздер ме? Қалай, сіздер жақсыздар ма? Аллаға шүкір, жүріп жатырмыз Құдайды. Иә, шүкір. Сұрайын дегеніміз. Иә, келіңіздер, келіңіздер. Айналайын. Оң жақтағы көршіңіз. Иә. Шырынбек. Шырынбек, иә. Құдай шүкір. Соның екі аяқ протез ба? Жоқ, оны кім айтты ондай екі аяғы? Сау айналайын. Шүкір. Құдай сақтасын. Айттым ғой мен саған, біздің ауылда ондай адам жоқ деп. Маған бересіңдер деп жатырмын ғой. Болмайтын нәрсе айта бермеші. Көке, айып етпеңіз. Жарайды, қазір айтамын. Жақсы. Алло, Шырынбек. Шырынбек, қалай, жағдайлар жақсы ма? Денсаулық. Екі аяққа Құдай қуат берсін. Жақсы ма? Жақсы. Мақұл айт десе, жақсы. Не болды? Аттай болып кетпеді. Арбадай болып кетті ғой. Адам өлерінің алдында бір сергіп бой жазып алады дейтін еді. Ештеңе етпейді. Бой жазу екен, бұл жарықтық. Ештеңе етпейді. Ата? Әу. Айттым ғой сізге, машинам бұзып келеді деп. Мен бұзған жоқпын, өзі бұзылып қалды. Енді немен такси айдатып берсің? Такси құрсын. Болмайды ғой маған, басқа жұмыс іздеймін. Айтпашы көке, анау сіздің машинаңызбен такси ауат еттім, елтөңге тапқам жаңа. Соған жолды шыдай алмай кеттім деп шемішке ақ қойдым, айып етпейсіз. Мейлі, мейлі. Мынау сіздің үлесіңіз содан. Ой, ой. Міне, көрдің ба? Еңбек етсең бірдеңе болады деген сөз. Міне. Негізі біз ұсақ түйекті менсінбейміз ғой. Шемішке деген ғой бизнестің көкесі. Бәрін қойып шемішкемен айналсам ау деймін көке. Көрдің ба? Айдын. Қарап жатсаң ішім сені көрмей саған. Иә. Балаларым, маған берін қадір садақаларың керегі жоқ.
Маңын өзім пенсиям жетеді, бала шағымның табысы жетеді. Ен елімізді тұрстық берсін, елімізді ұнтап көрдің. Қайыр садақыларын мешке беріндер, қайырындық үйіне беріндер, жоғы жетінге беріндер, сонда сен еттерін қабыл болады. Оғаным мұны еліміз тұрстық болсын, ынтымақ берекеміз болсын, осын етімді қабыл болсын. Алла, не болды? Жүрегіңіз ауыр батыр ма? Не болды? Онда жүректің ауырған жақсы. Ақша қайда? Жаңа ақша кен деймін. Түсіп, неге салған деймін, қалтаны? Қалтаны қара. Мына қалтасы тесік қой. Ақша жоқ менде. Неғып отырмын, жүр іздейік онда. Іздеңдер, іздеңдер. Айып етпеңіз, бұрмайын. Айттым жаңа, сол ақшаны маған бересеңдер деп. Не болды, шынбе бұйырмады ал. Қайықпен жүргенің соң құрайды. Бақыт. Жарайды. Жиналысың бітпей деген сеніңде. Біткенеге тезірек келуге. Не болды? Жоқ, таппадық. Іздемеген жер қалмады. Жүріп өткен жердің бәрін көрдік. Жоқ, жер жұтты ма, қайда кетіп қалған? Ой, тоба, қайда бол ақша? Ой, тоба деуге бола ма. Түскен ақшаны бір өмірі алып кетті. Қазіргі заманда оған таңғалуға бола ма? Сот 100 мың теңгені тес қалтаға салып алып көше кезіп жүргенде, ендігі ол ақша еркін айналымға түсіп кеткенді. О, табылды. Мына жақты жатыр екен ғой. Қой, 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 дұрыс болды ғой. Апа, жаңа пульт іздеп жүрдіңіз ғой. Мына жақты жатыр екен ғой. Ақшаңыз табылмай жездеке. Жоқ ол енді ақша, болды. Қандай адамсың сен, а? Бір аузыңнан жылы сөз шықса қайтер еді, а? Ой, жездеке, аузымыздан жылы сөзіміз қайнап тұрған ыстық сөз шықса да бар ғой, табылмайды дедім ба, ақша табылмайды. Мынандай ақша көшеде сіз күтіп жатады дейсіз ба? Біреу әкетпаған тос оққа дейін. Телефоныңыз беріңізші, біреуге звондап алайын. Бере тұрыңызшы, менікін единицасы бітіп. Ой, ақшаңыз мен жоғалтқан жоқ па? Бере тұрыңызшы, жездеке. Алло? Әйгерім, сәлем. Балам ау, мұз сон жақшан сен қайдан тауып келдің? Жолдың шетінде жатыр екен. Мен оны үйге дейін теуіп алып келдім. Неге теуіп алып келесің, Қанат? Қызықсың сен. Аяқ киім жыртылып қалады ғой. Мен оны теуіп алып келмегенде осы ақшаны таппас едік қой. Енді бұл ақшаға аяқ киім сатып аламыз. Жоқ, балам. Бұл ақшаны жұмсауға болмайды. Ертерек иесін тауып, бұл ақшаны қайтару керек. Әкелерің марқұм. Біреудің малы біреуге мал болмайды дейтін. Бұл мал емес, ақша ғой. Жаным ау, ақшаны да адал еңбекпен табу керек. Мен бұны адал еңбекпен үйге дейін теуіп алып келдім ғой. Болды, Қанат. Анамызбен салғаспа. Иесін тауып, өзіне қайтарып берейік. Балапандарым сол, ақылдарыңнан сендердің. Құрметті қонақтар, құрметті ата-аналар, және біздің оқушылар. Бүгінгі кәсіп болмай, нәсіп болмас атты ашық сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің қонағымыз табысты кәсіпкер, бизнесмен Қаршыға Ермекбай ағамыз. Барлығымыз қошеметтеп ордаға шақырайық. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сізді ортамызда көргенімізге қуаныштымыз. Балалармен тәжірибеңізді бөлісе отырсаңыз. Иә, сәлеметсіздер ме, балалар? Мен негізі істің адамы болғаннан кейін көп сөйлегенді қатты ұната бермеймін. Сондықтан да не айтарымды білмей тұрмын. Бастысы сабақтарыңыз жақсы оқыңдар. Осы. Жақсы, балалар. Қаршыға ағаларыңа қоятын сұрақтарың болса, Мәди, қоя ғой. Сонда сіз бизнестің қай түрімен айналысасыз? Өте орынды сұрақ. Өте керемет сұрақ. Бизнестің қай түрімен айналысасыз? Мен негізі бизнестің көптеген түрлерімен айналсам, оны қазір мына жерде тізбектеп айта беретін болсам, мақтанғандай боп қалайын деп тұрмын.
Сондықтан да басты жаңалығыммен бөлісейін. Осы сіздердің ауылдарыңызға, Құдай қаласа, пицца алып келейін деп жатырмын. Өздеріңіз білесіздер, пицца тойымды тағам. Дегендей. Жақсы, балалар, тағы қоятын сұрақтарың болса? Мандиден басқа ешкімде сұрақ жоқ па? Жарайды ма де, қоя ғой. Пиццаны анам үйде ақтайын деп береді ғой. Оны үйде де дайындауға болады. Жақсы, біздің балаларымыздың қоятын сұрақтары өте көп, бірақ енді біз кішкене сізді тосынан шақырып отырғаннан кейін уақытыңызды... Менің бір кездесуім бар еді қазір. Асықстау едім. Жақсы, рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Сізді көргенімізге біз тағы да қуаныштымыз. Қайта көреміз деген үміттеміз. Әрине, шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Осылай шақырып тұрыңыздар. Жақсы. Қаршыға Ермекбайұлы, үлкен рахмет тағы да. Сау болыңыз. Сау болыңыздар, балалар. Құрметті ата-аналар, осылай біздің ашық сабағымызға атсалысып, балаларыңыздың тәрбиесіне, біліміне келіп, көңіл аударып отырғандарыңызға үлкен рахмет. Сабағымызды жалғастырамыз. Білем, бірақ бұндай сіздер іздемейсіздер негізі? Неге іздемейміз? Соғым айдамды неге іздемейсіздер сіздер? Мен сіз айтып тұрған іздемейсіздер деп. Жоқ, іздейсіздер. Іздегенмен таппайсыздар, ә? Онда неге келіп тұрсың? Жоқ, осы адамдарға таң қалам. Бірдеңесі жоғалса, бір зат жоғалса, бізге келеді. Басы жарылып, көз шықса, бізге келіп, бізден көмек сұрайды. Ал басқа кездің барлығында, ой-бой, біз жамандаудан ауыздары босамайды. Жоқ, сіз мен түсінген жоқсыз, мен сіз жамандауға келіп тұрған жоқпын. Ақша жоғалған, оны білесіз. Енді оны мен ешкімді көріп тұрған жоқпын. Оны ешкімді көрмеймін, дәлелім де жоқ, қайда жоғалғанын да білмеймін. Ой, табылып қалама деген енді, ой дайын, үмітсіз шайтан дайын. Бар сипаттамасын жазыңыз ба? Міні жаздым міні. Аққағызға оралған көргіш ма? Жаққан. Дек, оңаша аққағызға оралған сұртында әкемінің аманаты деген жазуы бар дейді. Қуана берсеңіз болады? Сіздің ақшаңыз табылды. Міні. Қой? Демде ме? Кеше таңертең бір әйел кісі беріп кеткен. Баласы тауып алды. Ой, тобай! Әйліп, тобай, рахмет! Ой, бірақ қадың бен бен, жоғалтқан ақшам қой! Мұнда қол қойасаңыз аяғына. Ой, бай, заман бұзылды, заман бұзылды дейді. Заман бұзылды деп айтып жүрген адамның өз бұзылған. Әй, мұнандай адам бар кезде заман никогда бұзылмайды. Ой, бауырым, рахмет! Шариғатта болам, садақаны ең әуелі кімге берілетіні қарастырылып қойылған. Ең әуелі садақаны жетім жесірге береміз. Жетім жесір деген көп қой, ақсақал оның қайсысы біріне бере береміз? Шариғатта болмаса да қарастырылған балам. Әрі жетім жесір болып, әрі туысын болып келсе, соған апарып беру керек. Бар ма ондай адамдарың сенің? Туысқаннан ба? Болу керек. Аталас ағайындардан ба? Оны шешімнен сұрап білем. Сұрап бір балам, сұрап бір. Әрі туысқаның, әрі жетім жесір болып келсе, бұның сауабы өте үлкен зор болады. Сауабы жақсы дейсің, туысқанға берген. Сауабы жақсы, иә. Негізі шариғатта садақаны өзіңнің туысқаныңнан баста дейді ғой. Өзіңнің жақындарыңнан, туысқандарыңнан бер дейді. Біздің туысқаннан, жақыннан берейік десек, ондай бізде кімдер бар онда? Кімнен бастап береміз, кімге береміз? Жетім жесірлер олай болса, мына Бағиланың келіні бар емес пе? Қай Бағиланың келіні? Анау Қалибек атаның кемпірі ма? Олар бізге ағайын ба сонда? Жақындығы бар ма? Мен аталарымның атын атамаймын. Болмаса, шежірені сізіп берер едім сендерге. Олар бізге үш атадан қосылады. Бізге ма? Бағила болды. Жақын екен ғой? Бағила екі жыл бұрын қайтыс болды. Шалы артынан кетті. Жалғыз баласы былтыр авариядан қайтыс болды. Сыймасы қолып болсын. Келіні екі баламен бір өзі қалды. Соған бер. Дұрыс. Мен де қайбірмей қалды дейсің.
баяғыдан бері соларды айтуым керек еді. Соларға берейік онда. Ағайымыз екен онда. Дұрыс апа. Дұрыс болды, айтқаныңыз жақсы болды. Жезеке, маған бір идея келді бар ғой. Не идея? Баяғыда біз осы шемішкелерді стаканмен сатып алушы едік қой, естілеріңізді ме? Иә. Изоленді оралған. Иә. Сол сияқты қолдан қуырылған шемішке сататын киоск ашсақ қалай болады? Да, оны енді білмеймін мен. Әр түрлі дәммен де попкорн сияқты. Иә, иә, иә. Тұз қосып қуырылған, қант қосып қуырылған, со вкусом қазы деген сияқты апа. Кейін жақсы жүріп жатса, қаладағы кинотеатрлармен сөйлесуге болады. Дұрыс, жақсы. Сен оны былай қыл онда. Қалай? Бүгін кеш болып қалды ғой, сен оны ертең аш. Ой, жезе қойыңыз. А бүгін мына післенді сенің абдуши шағайық. Айтпақшы, мектеп директорымен сөйлесіп қойдың. Не? Саған ертең жұмысқа шықсын деді. Ой, жақсы ғой. Сен алдымен жұмысқа тұрып, ай ақшаңды жинап, қарыздарыңнан құтылып ал. Сосын аша бересің ғой бизнесіңді. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Дұрыс. Қойшы, ұнамайды маған ол жұмыс. Әкем айтты, егер жұмыс істемесе үйге қайтсын деді саған. Қайтпаймын. Онда өзің айт әкеме, звондап. Жұмыс істемеймін деп. Айтпаймын да, қайтпаймын да. Бизнес ашамын. Сол жерге өзің біледі. Айтты не, айтпады не. Кімге керек осы пісте? Шын айтамын ғой. Кім сатпай жатыр бұл пістені? Оның жұмысыңды істесеңші, қайтып тұр. Жақсы ғой. Не істейді ол жақта? Қандай жұмыс істейді? Не білмеймін, әйтеуір бір жұмыс тауып береді ғой. Болды ғой, екі қолға бір жұмыс. Жүресің. Қойшы, жүрейін енді сол мектептен. Мен не істеп жүрмекшісің? Байлық аз оның. Мен бизнес ашамын. Көресіздер ғой осыдан. Ой, әлі. Біздің қаршыға, біздің қаршыға деп отыратын боласыздар әлі. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Қалайсыңдар? Уағалейкум салам. Ой, молда болыңдар балалар. Кім баларсыңдар ей? Атам мен әжемнің. Атаң аты кім? Қалибек. Қалибек? Апаң аты ше? Бағила. Мен танисыңдар ма? Жоқ, жоқ. Мен Мырзахан деген ағаларың болам сендердің. Кейін жақсы таныса береміз. Мамаларың қайда? Дүкенге кетті. Жарайды. Мынаны онда мамаларыңа беріңдер. Осындай актив болып жатыр екен, осындай таратып жатыр екен деп айтыңдар. Жарай ма? Жарайды. Жақсы онда, сау болыңдар. Сабақтарыңды жақсы оқып жүрсіңдер ма? Иә. Сабақтарыңды оқыңдар. Жақсы. Сау болыңыз, рахмет. Қарындас қайда? Әйгерім. Сабаққа? Кешіріңіз, бара беріңіз. Пасор! Қашық ағай, сізді директор шақырып жатыр. Бара бер сабағыңа, бар. Директор шақырып жатыр, тұрыңыз. Бара бер, мен мына жақтағы жолмен барамын.